Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыста 13 жоба мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында іске асуда. Оған 9,3 миллиард теңге жұмсалады. 8 құрылыс нысаны білім саласына тиесілі, 3-і спорттық кешен, 2-і емдеу мекемесі. Кәсіпкер көмегі инвестор икеммен салынатын бұл нысандардың бұйыртса, биыл біреу бітеді. Қалғаны келер жылға өтпелі. Мемлекет қаражатын үнемдеп, әлеуметтік түйткілді шешуге бағытталған бағдарлама жайлы Мақсұт Жарылғасын тарқатып айтады. Бағдарламаға қатысуда белсенділік танытқан кәсіпкер құйған қаражатын айналасы 5-6 жылда қайтарып алады. Оған мемлекет кепіл. Салынған мекеменің жұмысын 15 жылға дейін де қар жұмсаған инвестор үлестіруге құқылы. Ол үшін тіпті мемлекет сыйақы да береді. Әзірге жүзеге асып жатқан 13 жобаның 12-сі отандық кәсіпкерлер тарапынан қаржыландырылған. Тек біреуін шетелдік инвестор салуда. Бүгінгі таңға қазір шетелдік инвестор бір жобада жаңағы жедел жәрдем станциясы модернизациялау. Одан кейін қазір біз денсаулық сақтау саласын автоматизациялау. Және сол жоба бойынша және Ресейден келген тағы да шетелдік инвесторларымыз бар. Қазір келіссөздер жүргізу сатысында. Тың бастамамен жүзеге асып жатқан жобалардың бірі жаңа әкімшілік іскерлік орталығы маңындағы мына балабақша. 300 орынға лайықталған бөбекжайдың құны 500 000-ға жуық. Келер жылдың көктемінде пайдалануға беріледі. Ал кеткен шығынды көп ұзамай ақ өзі жабуы тиіс. Мемлекет аясында бұл құрылыстың өзіне қазір екінші деңгейлі банктар арқылы, мынау даму қоры арқылы несие алсаңыз, оның бәрі біріншіден қайтарымды, екіншіден мынандай үлкен жақсы балабақша осындай қаланың ортасынан жаңадан салып жатқан мөлтегі ауданнан салынуға тиіс деген оймен біз салып жатқан мақсатымыз бар. Әзірге билік бизнес әріптестігімен салынып жатқан құрылыс нысандарының дені әлеуметтік маңызға қызмет етеді. Бар жұмысты үйлестіруге мүдделі аймақтық орталық енді инновациялық жобаларды қаржыландыруға дайын. Қазіргі таңда өте үлкен көңілді негізінен инновацияға бөлуді жоспарлап отырмыз. Қазіргі заманғы ақылды қала деген барлық жобаларды қазір осы мемлекеттік жекешелік әріптестік жобасымен механизммен жүзеге асыруды көздеп отырмыз. Әлеуметтік түйткілдерді бірлесе шешуге бағытталған бағдарлама әлде өз жалғасын табады. Осы іспен айналысып жатқан мамандар жыл соңына дейін жобалар санын 40-қа жеткізуді жоспарлап отыр. Мақсұт Жарылғасын, Руслан Төлеберді, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.